Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар? Назарларыңызға 87-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы тұйық етістік, шығыс септік, неопределенная форма глагола, исходный падеж. Сұрағы не істеуден, что делать? Формула негіз плюс ую плюс дан ден. Прочитаем примеры инфинитива в форме исходного падежа шығыс септік. Барудан, алудан, күтуден, жүруден, қоюдан, құюдан. Инфинитив шығыс септік участвует в 3 типах предложений. В первом типе предложений используется для выражения различных смысловых оттенков, как отказ от действия, например, когда говорящий хочет выразить нежелание что-то делать. Не надоедает и не устает. Инфинитив может также использоваться для выражения того, что какое-то действие не вызывает усталости или не надоедает. Это может быть связано с тем, что действие приносит удовольствие или является привычным. Отсутствие толка. Если говорящий хочет указать на то, что определенные действия не приносят результата или не имеют смысла, он также может использовать инфинитив в этом падеже. Отсутствие времени, когда человек занят чем-то одним и не имеет времени на другие дела. Прочитаем примеры первого типа. Балалар ойнаудан жалықпайды. Детям не надоедает играть. Бұл мұғалім білім беруден шаршамайды. Этот учитель не устает обучать. Ол суық суға түсуден бас тартты. Она отказалась купаться в холодной воде. Бос отырудан пайда жоқ. Толку нет от пустого сидения. Құр уайымдаудан ештеңе шықпайды. От пустых переживаний ничего не выйдет. Оның бала қараудан қолы босамайды. Или қолы тимейді. У нее нет времени на что-либо другое, кроме как смотреть за ребенком. Зададим вопрос к инфинитиву в шығыс септік от глагола. Балалар ойнаудан жалықпайды. Жалықпайды не істеуден? Ойнаудан. Бұл мұғалім білім беруден шаршамайды. Шаршамайды не істеуден? Білім беруден. Ол суық суға түсуден бас тартты. Бас тартты не істеуден? Түсуден. Теперь задаем вопрос, который задается к существительному. Жалықпайды неден? Ойнаудан. Шаршамайды неден? Білім беруден. Бас тартты неден? Түсуден. Второй тип предложения образуется с участием союза гөрі, используется для выражения предпочтения одного действия или состояния перед другим. Ол сурет салудан гөрі қимыл ойындарын жақсы көреді. Он любит больше подвижные игры, чем рисовать. Мен коньки тебуден гөрі шаңғы тепкенді ұнатамын. Мне нравится больше кататься на лыжах, чем на коньках. Жастар автобуспен жүруден гөрі электросамокатпен жүргенді ұнатады. Молодежи нравится больше передвигаться на самокате, чем на автобусах. Задаем вопрос к инфинитиву, но здесь и вопрос, и ответ будут подлиннее, так как речь идет о предпочтении одного действия перед другим. Ол сурет салудан гөрі қимыл ойындарын жақсы көреді. Қимыл ойындарын жақсы көреді не істеуден гөрі? Сурет салудан гөрі. Мен коньки тебуден гөрі шаңғы тепкенді ұнатамын. Шаңғы тепкенді ұнатамын не істеуден гөрі? Коньки тебуден гөрі. Жастар автобуспен жүруден гөрі электросамокатпен жүргенді ұнатады. Электросамокатпен жүргенді ұнатады не істеуден гөрі? Автобуспен жүруден гөрі. Зададим альтернативный вопрос. Қимыл ойындарын жақсы көреді неден гөрі? Салудан гөрі. Или сурет салудан гөрі. Шаңғы тепкенді ұнатамын неден гөрі? Коньки тебуден гөрі.
электросамокатпен жүргенді ұнатады неден гөрі? Автобуспен жүруден гөрі. Третий тип предложения с инфинитивом в шығыс септік образуется при помощи слова «басқа». Здесь можно выделить два типа предложения. Первый используется, когда кроме одного действия ничего другого не делается или не остается. Вот первые два примера. Во втором типе используется, когда в дополнение к одному действию выполняется еще одно. Прочитаем примеры. Күтуден басқа амал жоқ. Не остается ничего, кроме как ждать. Ол сурет салудан басқа ештеңе істей алмайды. Он ничего не умеет делать, кроме как рисовать. Мұнда адамдар мал бағудан басқа көкөніс өсірумен де айналысады. Здесь люди, кроме того, как пасут скот, занимаются и выращиванием овощей. Оқу орталығында кірісуден басқа робототехника үйірместе жұмыс істейді. В учебном центре, кроме борьбы, работает и кружок робототехники. Задаем вопрос к инфинитиву. Так как инфинитив шығыс септік согласуется со словом басқа, оно будет присутствовать и в вопросе, и в ответе. Күтуден басқа амал жоқ. Амал жоқ не істеуден басқа, күтуден басқа. Ол сурет салудан басқа ештеңе істей алмайды. Ештеңе істей алмайды не істеуден басқа, сурет салудан басқа. Мұнда адамдар мал бағудан басқа көкөніс өсірумен де айналысады. Көкөніс өсірумен де айналысады. Не істеуден басқа, мал бағудан басқа. Теперь вопрос, задаваемый к существительному. Амал жоқ неден басқа, күтуден басқа. Ештеңе істей алмайды неден басқа, сурет салудан басқа. Көкөніс өсірумен де айналысады неден басқа, мал бағудан басқа. Қазақшаға аудару тапсырмалары. Задание на перевод на казахский язык. Этим детям не надоедает играть в футбол. Он отказался поехать в аул. Нет толку от пустого говорения. У нее нет времени на что-либо другое, как готовить еду. Я не устаю от чтения книг. Следующее задание. Кроме учебы, он также занимается спортом. Помимо пения, он умеет танцевать. Кроме письма, он еще и рисует. Помимо учебы, он встречается с друзьями. Следующее задание. Лучше выйти на улицу, чем сидеть дома. Он предпочитает смотреть фильмы, чем читать книги. Лучше прийти пораньше, чем опоздать. Я предпочитаю пить кофе, чем чай. Дорогие друзья, если вам понравился урок, прошу ставить лайки, подписаться и оставлять комментарии. Заранее благодарю вас и желаю вам удачи.